Солтүстік аймақтарын қамтитын арқа әншілік дәстүрі кең тыныстылығы мен әуен байлығы мен терең мазмұн күрделі құрылымы мен ерекшеленеді. Көмейіне бұлбұл ұялаған небір күміс көмей, жезтаңдай әншілер осы өлкеде дүниеге келіп, сал серілер дәстүрін орнықтырып, қазақ әнінің өрісін кеңейтіп, өресін биіктетті. Арқа әншілік дәстүрінің кәсіби түрде дамуы Біржан Сал Қожағұлұлы шығармашылығынан бастау алады. Арқадағы әншілік дәстүрдің ендігі бір алтын діңгегі Ақан Сері Қорамсаұлы қазақ ән өнерінің арнасына тың ағыс қосқан тұлғалардың қатарына жатады. Арқа өңірінде өмір сүрген тағы бір айтулы әнші композитор Жаяу Мұса Байжанұлының қазақтың әншілік өнерін дамытуға, оны жаңа саз өрнектерімен байытуға қосқан үлесі мол. Біржан Сал, ақан серлердің шығармашылық дәстүрімен сабақтасып жатқан үкілі Ыбырай Сандыбайұлы әндерінің тақырыбы алуан түрлі. Арқа өңірінде қалыптасқан әншілік, сал серлік дәстүрдің тағы бір өкілі Балуан Шолақ. Өзі ұстаз тұтқан Біржан Сал, ақан сері әндерінің тамаша орындаушысы, әрі насихаттаушысы болды. Арқадағы ақан сері Біржан Салдың Құлтуманның сұлу сазды әндерін бойына сіңіріп өскен Әсет Найманбайұлы, Аягөз Тарбағатай мен Жетісу өңірлерінің де ән дәстүріне ынта ықылас қойып, өнер тағылымын алған. Арқа әншілік, сал серілік дәстүрінің соңғы өкілдерінің бірі, Естай Беркінбайұлының есімі махаббат гимні іспетті әйгілі қорлан ән арқылы аңызға айналды. Қарқаралы, қаракесек сияқты барша қазаққа әйгілі сом алтындай кесек туындылары мен ұлттық музыка тарихында өшпес із қалдырған Мәди Бәпиұлы мен сырнай мен ән айту үрдісін қалыптастырушылардың бірі Майра Уәлиқызы да арқа әншілік дәстүрін мейлінше көркейткен айтулы өнерпаздар еді.